саламатсыздар ма құрметті 630 алты жүз отызыншы есеп алтыншы сынып математика баспасы айнымалылардың берілген мәндеріндегі өрнектің мәнін табу керек тауып көрейік біріншісінде бізде x тең бес делінген және y тең үш делінген және өрнек берілген сегізден x плюс екіден y азайтылған үш сонымен айнымалының берілген мәндерін өрнекке апарып қояйық икстің орнына біз бесті қоямыз сегізден бес болады демек қосылған екіден игректің орнына үшті қоямыз екіден үш болады минус үш бірінші қосуды орындайық бөлімдер әртүрлі бөлшектер ортақ бөлімге келтірейік сегіз екіге бөлінгендіктен сегіз болады ортақ бөлім толықтауыш бір болады мұнда сегізді екіге бөлсең төрт болады толықтыуыш бір бесін бес қосылған 12, азайтылған 3. 8-ден 17 болады, азайтылған 3. 8-ден 17-нің бүтін бөлігін ажыратайық, арылас санға айландырайық. бұл бөлшекті 17-нің 8-ге өлсек 2-ден береміз. 2-8-16, және 17-ден 16-ны алсақ, бір қалтық қалады. Азайтылған 3 минус үштің модулі үлкен болғандықтан бізде теріс сан шығады және үштен азайтамыз екі бүтін сегізден бірді үштің бір бүтін майдалайын мен екі деп бірге кемітемін да мұнда сегіз болғандықтан бір бүтін сегізден сегіз деп жазсам болады сонда бізде азайтуға оңай болады екіден екіні азайтсам 0, және минустан бас бар алдында нөлді жазбай қойсақ болады бүтін бөлігі жоқ болады демек сегізден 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 бірді азайтамын бөлімдері бірдей бөлімін қалдырамыз да сегізден бірді азайтсақ жеті демек жауабы минус сегізден жеті болды және төртіншісін шығарып көрейік x тең үш делінген және игк тең бір бүтін оннан бес делінген және бізге өрнек берілген x қосу бөлінген x минус y азайтылған он бүтін оннан жеті сонымен x орнына келіп үшті қоямын қосылған y орнына келіп бір бүтін оннан бесті қоямын және бөлімінде x орнына келіп үшті қоямын арасында азайту игректің орнына бір бүтін оннан бесті қоямын минус он бүтін оннан жеті бөлшектің алымында үшке бір бүтін оннан бесті қоссақ төрт бүтін оннан бес болады үштен бір бүтін оннан бесті азайтсақ бір бүтін оннан бес және азайту он бүтін оннан жеті төрт бүтін оннан бесті бір бүтін оннан беске бөлсек үш болады азайтылған он бүтін оннан жеті минус он бүтін оннан модулі үлкен демек теріс сан шығады бізде модуль үлкені модуль кішісін азайтып модуль таңбасын қоямыз мына жетіден үшті азайтсақ демек минус оннан үшті азайтамыз жеті бүтін оннан жеті болады демек жауабы минус жет бүтін жеті бүтін оннан жеті болды қалған есептер осылай шығарылады тыңдағандарыңызға рахмет сау болыңыздар